dekabrdan boshlab mana firma yegisni boshladim. Odan aldım pomidor, piyar yegilerin yegip, onlarda jinastırıp bolgan soñ zelenekten jerim kuru jatpasın dep kökşöp ektim. Osu kökşöplerimde dekabrdan beri 20 günde önüp çıkatın ösümdük bular. 20 günden arası 10 günden orıp bazarga çıkartıp satıp otırman. Bu kaçı daramat kökse bolat misal. Her bazarga çıkarsam 300 000 400 000 bazarını satıp kelemin. Her meyganımda bazarga aparıp kelgenden. Hem odan tısqarı nal tayarlayman özüm baharge. Her yaşıgını keminde 7-8 000'dan onun da çıkaramam misal. Onun kosunca bir daramat. Мен өзім қатарларға айтар едім, келіншектерге, мысалы, үйінде қолды бос болып қалғандарға, соны істесе болады, көп мені талап етпейді мысалы. Бір адамдық жұмыс ол арқан кететін зат ол зат. Ең бірінші мәрте үйленген жерім 2010 жыл Қазақстанға мен жұмысқа барып, теплицада жұмыс істедім. Сол жерде үйрендім, 3 жыл тәжірибе арттырдым ол жерден. Олсон келіп, өзімнің Кейлі районының Қалқабат қаласында теплица бар еді. Сол жерге жұмысқа түстім, помидор ектім. Одан кейін бұрыш нәлдерін пермелерге тарқатып бердік егіп. Сол арқалы өзіме бір тәжірибе жинадым. Өзімізде ойладық, менде парник болса екен деп ойлайтын едім. Соң махалле райсымызға хабарласып, осы парник беріліп басағаннан бері, осы затты маған бірінші болып берді. Мен еш кемшілігім жоқ, Құдайға шүкір. Өзімнің үйімді өзім арқайын бағып отырмын. Енді бір мемлекетке бетім салып қарап отқанмен пайдасы жоқ. Өзім жүгірғанға тала жетпейді мысалы ретінде. Аз кредит алсаңам, кредиттің ол төлемі де бар мысалы. Онашы мыналардың ақшасын жинап-жинап, АТП не істесең де болады. Ысылығын ертеңгі қысы менен өзім арқайын қоланамын. Азыр бұл парник нешеге неше? Бұл парнигіміз 6-ға 12 ұзынлығы. Және маған бір қосымша берді, оны кеше жақында жинастырып қойыппын. Бұның ішіндегісін болынды. Жер не қылу керек, қар жеу керек, шамалау керек, сол себепті парникті жинастырып тастадым. Тек қазір мынаның ішінде көкшеклерім болғаннан кейін, нәлдерім болғаннан кейін, қожалыққа керек нәлдерімді ектім. Содан кейін қалдырып қойдым бұл затты, болып алайын деп. Мен бұны болған соң, нәлдерім тайынтым, нәлдерім дегенім өзіме үйге. Помидорымды, қиярымды, мысалы, хәме затларым. Базарда несі сатып алмаймын, ол жасарлық жері жоқ. Екі базарда 800 мың сом пұл тауласаң мысалы. 800 мың да, бір аптаның ішінде ол мемлекетте жұмыс істеген адамға оны таба алмайды да, бір айда, екі аптаның ішінде мысалы. Екі базарға шығарма, 800 мың сом пұлымды тауып келемін мысалы. Мен осы айтар едім адамдарға, парник құрып, яғни теплица құрып, сол ішіне дәннің өнімдерін алсаң мысалы, базарға шығарып сатсаң, қожалыққа керек бір қалтаңа ақшаң түседі мысалы ретінде. Сәл кейін қол ұшы мінет болған ол, көп жұмыс талап етпейді мысалы. Мінекі үйде панегімнен тысқары гүлшілік несімен де шұғыланаман. Бұл гүлшілік менің анамнан өткен кәсіп деп ойлаймын. Себебі анам кішкенелігімде гүл өсіретін еді, соларға қарайтын едік, су құйдейтін еді, төгін бер дейді, соған қарап анамнан гүлшілікті үйрендім. Қазір мінекі 40-тан астам гүлдердің түрі бар менде. Енді бұданам көп еді алдым. Енді көбінесе даланың жұмысына кетіп қалған соң, үйде бір өзім болған соң, оған да қарай алмай қалдым. Қазіргі моментте бірақ гаран несіменен 40-тан астам гүлдердің түрі бар қожалығымызда. Әйтеуір бұларды да нәрлерін таярласаң, атрос гүлдерін алып, базарға шығарып сатсаң, кемінде әр түбегі, әр гүлдің бағасы бар мысалы. Бағасына қарап, оны да сатса болады. Үйге бұл да дәрімат қарап отырса, құрып отқаны. Бұл қысы болсын, жаз болсын. Бұл гүлдей береді мысалы.